Бахрейннің Манама қаласында аралас жекпе-жектен өткен әлем чемпионатында Қазақстан құрамасы 9 медаль жеңіп алды. ММА және панкратион ұлттық федерациясының балуандары 1 алтын, 1 күміш және 7 қола медаль салды. Сол қоланың бірі 57 келіде өнер көрсеткен ақтаулық спортшы Әліби Теміртасовтың еншісіне бұйырды. Соңғы 5 жылда Әліби Теміртасов ММА және жекпе-жек түрімен тұрақты айналысып келеді. Сол жылдар ішінде ол 2 мәрте ел чемпионы болған, бірнеше рет Азия біріншілігіне қатысқан, ал биыл әлем чемпионатына қатысып жүлдегерлер қатарынан көрінді. Бұл бәсекеде 52 мемлекеттің 400-ден аса спортшысы бақ сынаған, оның 32-сі жерлесіміздің салмағында сынға түскен. Дүниежүзілік додада Әліби Теміртасов 4 кездесу өткізген, алдымен финалінен келген қарсыласынан басым түскен, екінші айналымда ирландиялық, одан әрі америкалықтан айласын асырған, бірақ осы айналымда аяқтан ауыр жарақат алады. Ал ақтық сынышын болған белдесуде ресейлік спортшыға есе жіберген, осылайша әлемдік доданың қола жүлдегері атанды. Төртінші айналымда Россияның атынан төбелесіп жатқан дағыстандық Руслан Сайтиев дейтін былтырғы әлем чемпионы соқастасымен болды. Жалпы травма, менің травмамды білетінмін, жалпы сол травма аяғыма тепкісі келіп, біраз сондай төбелесіп жекпе-жек бағытында өзім позициямды өзгертіп кішкене толық 3 раундтық жекпе-жек өткізіп шықтым. Енді былай тең дәрежеде өнер көрсеттім деп ойлаймын өзімді, бірақ судьялардың шешімімен сол қарсыласымыз беріп жіберді жалпы жеңісті. Әліби Теміртасов қазіргі таңда Ақтаудағы Назарбаев мектебінің ұстазы. Спортшы енді Қытай астанасында өтетін Азия чемпионатына әзірлікті бастамақ. Ақсындар Табылды, Ролы Наметұлы, Каспий Ақпарат.